Петропавлда тағы да өрт. Бүгін, яғни 4-ші тамыз күні, таңғы сағат 6 шамасында, Абай көшесі 16 мекенжайда орналасқан жиһаздар цехы отқа оранды. Оқиға орнына жедел түрде нөмір 3-ші мамандандырылған өрт сөндіру бөлімінің қызметкерлері келіп жетті. Ғимарат 19-ші ғасырдың соңында салынған екен. Цехтің жанында Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің мұражайы, студенттік жатақханалар және де кафе орналасқан. Тілсіз жаумен арпалысқан құтқарушылар бірден ғимарат ішіндегі және маңында орналасқан нысандардан адамдарды эвакуациялады. Өрт салдарынан цехтің шатыры толығымен жанып кетті. Ал қабырғалар мен ішіндегі көптеген мүлік бүлінген. Бірқатар жиһаздардың күлі көкке ұшты. Абырой болғанда өрттен зардап шеккендер және де қаза тапқандар жоқ. Жалпы тілсіз жау 600 шаршы метр аумақты шарпыды. Информация о пожаре поступила в 6:38. 101 номерне өрт жайлы хабар таңғы сағат 6-дан 38 минут кеткенде келіп түсті. Оқиға орнына құтқарушылар 8 минутта жетті. Қызыл жалынмен арпалысуға жеке құрамның 90 адамы және 16 бірлік техника жұмылдырылды. Жақын маңда гидранттар бар екен. Сол себепті судың жоқтығы мәселесі туындаған жоқ. Өрт сағат 8-ден 40 минут кеткенде ауыздықталып, оның салдары 10:38-де толығымен жойылды. Қазір оқыс оқиғаның шығу себептері анықталу үстінде. Жалпы жыл басынан өңірде 362 өрт оқиғасы тіркеліп, 71 миллион теңгеден астам материалдық шығын әкелген. Оқыс оқиғаның салдарынан 13 адам көз жұмып, 18 түрлі жарақат алыпты. Ал құтқарушылар тілсіз жаудан 36 солтүстік қазақстандықты аман алып қалған екен.